12 жасқа толған балаларға арналған. Сәлеметсіздер ме, құрметті телекөрермендер. Мен Сисенбаева Ләззат, Бейнеу ауданы, Бейнеу мектеп-интернатының бастауыш сынып мұғалімімін. Ұлы ағартушы педагог Ыбырай Алтынсарин. Маған жақсы мұғалім бәрінен де қымбат, өйткені мұғалім мектептің жүрегі деген. Расында да мұғалім мектептің жүрегі. Мен ойлаймын, сол жүректің тынымсыз, өз қағысынан ауытқымай соғу үшін оның қан тамырлары мықты болу керек. Ал қан тамырлары дегеніміз, ол әрбір мұғалімнің алдындағы отырған оқушының оқуға деген қызығушылығы, оқуға деген белсенділігі, оқуға деген сүйіспеншілігі. Ал біз оны қалай арттырамыз? Бұл мұғалімнің шеберлігі. Осы орайда мен өзімнің іс тәжірибемде бастауыш сынып оқушыларын үнемі оқуға қызығушылығын арттыру үшін ұлттық ойындарды қолданып отырамын. Қазір заман күннен күнге дамып жатыр. Күннен күнге сан түрлі технологиялық ақпараттар шығып жатыр. Біз айтамыз, осы сабақ барысында оқыту үдерісінде оқушылардың ақыт сауаттылығын арттыруымыз қажет. Әрбір тапсырманы осы компьютерлік сауаттылықты арттыру үшін соған бағыттап беруіміз қажет деген ұсынымды көп айтып жатамыз. Бірақ менің байқағаным, осы елдегі осы өздеріңіз куә болған жағдайға байланысты мектебіміздің барлығы онлайн жүйеге, қашықтықтан оқыту жүйеге көшкен мезгілде біздің балаларымыздың, тіпті бірінші сынып оқитын балаларымыздың өзінің ақытыны пайдалану құзыреттілігінің жоғары екендігін, мұғалімнен де кем емес екендігін байқадық. Демек, оқыту үдерісінде бұл ақыт сауаттылығын үнемі қолданып отыру деген пікірді мен кейде теріске шығарып та қоямын. Өйткені балалардың өзі бұны меңгеріп алды. Сондықтан да мен осы өзімнің алдымда отырған кішкентай бүлдіршіндердің бойындағы ұлттық құндылықты, ұлтқа деген махаббатты, ұлттық салт-дәстүрге деген сүйіспеншілікті ояту үшін, ұлттық дәстүрімізді насихаттау үшін мен үнемі осы ұлттық ойындарды оқыту үдерісінде де, тәрбие жұмысының ұйымдастыруда да үнемі қолдануды өзімнің іс тәжірибеме әбден негіздеп алғанмын. Бұл біріншіден баланың қызығушылығын оятады. Екіншіден оның шығармашылық ойлау жүйесін дамытады. Ой өрісін кеңітеді. Үшіншіден дүниетанымын молайтады. Жалпы, енді өзімнің іс тәжірибемнен бір-екі мысал келтіре кетсем, екінші сыныптан бастап балалар көбейту кестесін жаттау білу қажет болады. Біздер бұрынғы кезде балаларға көбейту кестесін жаттауды міндеттеп, оған ол оқушыдан күнде көбейту кестесін сұрап отырамыз. Мен бұны өзімнің осы сабақ беріп жүрген кездерімде үнемі көбейту кестесін жаттауды ұлттық ойындармен байланыстырып отырдым. Мысалға, қазақтың ұлттық ойыны ләңгі тебу. Бұл әрине бұл ойынды қаланың балалары көп білмеуі мүмкін, бірақ ауыл балалары үшін өте қызықты, өте керемет ойын. Міне осы ойынды пайдалануда менде екі мақсат болды. Бірінші, көбейту кестесін жаттату, екінші, осы ләңгі тебу ұлттық ойын туралы балаға мағлұмат беру, мазмұнын ұғындыру. Біздің ұлттық ойынымыз туралы кішкентайда болса, өзінің санасында қалса екен деген, ұлтқа деген махаббаты өзінің бойында оянса екен деген мақсат болды. Балалар осы ләңгіні тебе отырып, көбейту кестесін оп-оңай жаттап алатын болды. Мысалға, ләңгіні теуіп тұрып, мысалға, бүгін 3-тің көбейту кестесін оқитын болсақ, 3-1-3 ләңгіні тебеді, 3-2
алты ләңгіні дебет. Міне осылай бала әрі қарай қызығып, ана ләңгіні түсіріп алмау үшін көбейту кестесін шатаспай айттыуды өзіне мақсат тұтады. Қызығушылық оянады. Енді бұл орайда кейде біздің ұлдарымыз алға шығып кетіп жатады. Әрине бұл былай қарағанда ұлдарға арналған ойын. Енді менің байқағаным осы тәжірибемде қыздардың да бұған қызығушылығы арта бастады. Бір күні бір сабақта енді болған оқиға, оқушы қызым арнайы сол ләңгі тебу үшін аяғына кәдімгі ер балалардың аяқ киімін киіп келіпті. Себебі мен туфлимен оны ойнай алмаймын, мен ләңгі теуіп тезірек көбейту кестесін жаттап алғым келеді деген өзіне бір үлкен мақсат қойып, соны солай жасап келген екен. Мен бұған өте риза болдым. Өзімнің осындай кішкентай ғана әдісімнің балаларға үлкен әсер еткенін, содан нәтиже шығып жатқанына қуандым. Енді екінші жағынан ләңгі тебудің пайдасы қандай? Бұл аяқ бұлшықеттерінің мықтылығы дамиды. Спорт десек те болады, дене еңбегіне өте пайдалы ойынның бір түрі. Қандай материалдардан жасалады? Ол қойдың терісінен және қорғасынды екеуінің біріктіруінен жасалатын ұлттық бір ойын бұйымы. Міне, бұны да балдар қызықтап қарап, оның қалай жасалу керектігін өздерінің санасында әбден сақтап алды. Енді әрі қарай өзімнің іс тәжірибемде бұл енді ұлттық ойындарды мен үзген жоқпын. Асық ойнау, көкпар, арқан тарту деген сияқты ойындарды сабақтың кез келген ол басы болсын, ол ұйымдастыру сәті болсын, ол тапсырмаларды орындау немесе қорытындылау, бағалау кезеңдері болсын, барлығында үзбей қолданып отырдым. Мысалға, осы бірінші сыныпта балалар көбіне енді дауысты, дауыссыз дыбыстарды ажырата алмай қалып жататын балалар болады. Сондай кезде ақсандық, көксандық ойынын ойнатып, баланың есінде сақтап қалуына бағыттап, бір жағынан баланың шығармашылық дамуы, ойлауы, есте сақтауы дағдыларын қалыптастыру үшін осы ойынды пайдаландым. Ол ақсандық пен көксандықты қалай ойнайды? Екі баланы ортаға шығарамын, бір-біріне арқасын беріп тұрады да, бір-бірінен қолдарын, мысалға А дейді, бірінші бала екінші баланы сәл жерден аяғын көтереді. А, екінші бала қайтадан дауысты дыбыс. Б, екінші бала дауысты дыбыс. Міне өте қызықты. Ана бала осы тапсырманы қателеспеу үшін барын салып, өзін осыған әбден дайындайды. Жаттайды десе де болады соны. Ана дауысты мен дыбыстардан қалайда шатаспауым керек деп өзіне алдына үлкен мақсат қояды. Жалпы енді тәрбие жұмысы барысында да мен осы балалар ұлттық ойындарды пайдалана отырып, шығармашылығын дамытуға үнем бағыттап отырамын. Жалпы ұлттық ойындардың әдістемесін екіге бөліп қарастырдым. Біріншісінен ойын сабақ, екіншісінде дидактикалық ойындар. Ойын сабақ туралы жаңа кішкен айтып өттім. Енді дидактикалық ұлттық ойын бұл балалардың шығармашылығын дамытуда өте үлкен көмек береді екен. Балалардың өз бетімен ребус құрастыруы, сөз жұмбақ құрастыруы, төрт жолды шағын өлең құрастыра қоюы, әрине бұның барлығының астарында сол ұлттық ойын жатады. Енді ауыл балалары болғасын, біздің балаларымыз асық ойнайды, арқан тартысты үзбейтін ойын ауыл балалары үшін. Мен ойдайым, енді осыларды қала балаларына ұғындыру үшін, қала балалары ана ұлттық ойынды қалай ойнайды, оған керекті дүниелер қандай, қандай материалдардан жасалады, соны өз көзімен көру үшін балаға барлық мүмкіндікті жасап, керекті құрал жабдықтарды мол қылып әкеліп қойып, балалардың өзі емін еркін пайдаланатындай, емін еркін көріп, өздері емін еркін жасай алатындай мүмкіндік туғызу бұл әрбір педагогтың басты жауапкершілігі деп ойлаймын. Жалпы менде бір Жалғас Әулет деген оқушы бар.
үнем үйінде әжесі бар. Осы ұлттық ойындарды қолданып отырған мезгілде үнем айтып отырады. Иә, менің әжем айтты. Менің әжем бұның қалай ойналатынын айтты деп отырады. Демек, осы ұлттық ойынды ұлттық біздің кішкентай дәстүріміз болсын, ұлттық мүлкіміз, затымыз болсын, үйде де осыны, отбасында да үнемі қайталап отыру, біздің осы кішкентай балаларымыздың, болашақ біздің Қазақстанның азаматтарының ұлтқа деген махаббатын, ұлтқа деген сүйіспеншілігін оятып отыратыны ақиқат. Сондықтан да айтар едім, құрметті ата-аналар, үйде, отбасында кішкентай бүлдіршіндеріңіз, мейлің ол балабақша жасында болсын, одан төмен болсын, күнделікті тұрмыс тіршілігіңізде, күнделікті іс-әрекеттеріңізде сөйлеген әрбір сөздеріңізде сіздің бойыңыздан ұлттың иісі аңқып тұрсын. Ұлттың әрбір дәстүрі, әрбір салтын бейнелейтін кішкентай да бір әрекеттеріңізді үнемі қайталап отырсаңыздар, сіздің алдыңызда болашақ қазақ елінің керемет бір тұлғасы қалыптасады. Әрине, ол тұлғаны біз әрі қарай мектепте жалғастырып отырамыз. Енді өзімнің жақсы-жақсы осындай ата-әжеден керемет, ұлттық рухани байыған керемет өзім оқушыларым бар. Айта кетейін, енді Баян Тұрлы Бекзат, Берікбай ба Айбала, Қонақбай ба Балауса, Ералы Нұрағат, Әбуғали Шаттық деген сияқты оқушыларымыз өзінің ата-әжесінен, отбасынан үнемі алған тәрбиелерін өзінің кішкентай қасындағы ойнап жүрген құрбы-құрдастарымен үнемі бөлісіп отырады. Жалпы енді сөзімді қорыта келе айтар едім. Жақсы, баланың акт сауаттылығы артқаны дұрыс. Қазір сипырлы Қазақстан дейміз. Оны баланың өзі де меңгеріп жатыр менің ойымша. Мүмкін сіздер бұған келісесіздер, мүмкін келіспейсіздер. Мен ойлаймын, енді біздер қазіргі таңда біздің ұлттық әрбір дәстүріміз, салтымыз, ұлттық кейбір ойындарымыз, ұлттық кейбір сенімдеріміз, нанымдарымыз, жаңа дәстүрдің озығы бар, тозығы бар деп жатамыз ғой. Ауысып, тіпті оның мән-мағынасы өзгеріп кетіп жатқан жағдайлар бар. Міне соның өзінің ар жағындағы қаз қалпында сақтап қалу үшін бізді педагогтар, біріншіден ата-аналар, екіншіден педагогтар, біздер әрбір әрекетімізде, әрбір сөйлегенімізде тұла бойымызда тұнып тұрған ұлттық иіс болу керек, ұлттық сеніміміздің, ұлттық ұлтқа деген махаббатымыз мықты болу керек шығар. Енді әріптестер, құрметті, сіздерге де айтарым, әсіресе бастауыш сынып мұғалімдері, ойын, әрбір оқыту үдерісінде, әрбір тәрбие жұмысын ұйымдастыру бағытында осы қазақ ұлының, қазақ қызының бойында қазаққа деген, ұлтқа деген махаббатын сақтап қалу үшін ұлттық ойындарды үнемі пайдаланып отырсаңыздар екен. Өйткені біздің ұлтымыздың, біздің қазағымыздың мақтанышы, болашағын ұстайтын сол алдымыздағы кішкентай бүлдіршіндеріміз. Менің іс тәжірибемдегі, зерттеудегі көрген нәтижелерім міне осылар. Тыңдағандарыңызға рахмет.